бүгінгі бағдарламада көретіндеріңіз. Но таймер. Бас. Мен осыны старт басқан кезде, әйелдер түрге қарай жүгіреді. Екі күн қатарынан тамақ жасаған бір түрлі екен, иә? Қайттан перчатка келді ғой. Қыздарға ұнайды. Қыздарға күшті. Анарбектің тұрағанына қарасаң, бірінші рет тамақ істегенге ұқсамайды ғой. Менен болған кезде мүмкін басқаша болар еді ма деп ойлаймын да. Жылаған жоқ енді. Өзің ішіңнен тынай бересің. Стоп, ауысамыз. Неге? Қалай? Ауысамыз. Плитканы қосамай әрең қостым. Ато степ істейтін едім давно. Шынымды айтайын, қуандық. Жалпы мен өзім мойындаймын. Мен оны мойындаймын. Үйдің қатаң өзі 4-5 тәртібі бар. Соған бағынсақ, ол үшін нормально. Пісті. Үйден шықпайсың ғой. Қатын істеп қояды енесіне. Орамал тақпағаныңыз үшін артыңыздан аңдады ма? Қалай болғанда да адамдар көз қарасын тартады. Деп жер. Неге қызғанбадың деп айтады? Менің өзімнің жігітке қызығушылығым бар де. Қандай болу керек сонда? Әлі де мен дегенді басыңыз. Әйел бір саты төмен болу керек. Түсініп алыңыз. Баға не үшін керек? Нәзік. Нәзік болған үшін ол бір сәті төмен. Нәзік жанды болғым келмейді. Көйлеріңіз жемейді, мен жем бүгін тамақта тұз көп қой. Әдей тұзын көп салдыңдар ма? Мен мынандай болу керек. Шашырап, әдемі болып түсу керек қой. Даланың қойған бағасына... Қанша дым ұстайын? Бірден ұстайын, екі дым ұстайын ба? Қаламыздан бағасын келіспейін. Беріктігінің негізгі қағидаларын білгісі келетін, осылар не істеп жатыр екен деген қызығушылықпен телевизорды басқару тетігіндегі нөмірі бірінші кнопканы басқан барлық көрермендерге жалынды сәлем. Нөмірі бірінші тетік ол Қазақстан ұлттық телеарнасы қарашаңырағымыз Қазақ телевизиясындағы және кейінгі кезде ең көп талқыланатын реалити жоба «Тату тәтті». Біз бастаймыз. Сонымен бізбен бірге кім? Тағы бір мәрте таныстырып өтейін. Бүгін төртінші күн бізбен бірге Алматыдан келген Мағжан келіншегі Жұлдызбен бірге. Шымметтіңіз. Бүгін эфирдің төртінші күні. Бүгін жеңіске жетеміз деп ойлаймыз. Ақтаудан келген Нұрсұлтан келіншегі Жазира мен бірге. Не болды? Шапалақтарыңыз қайда? Көре алмайды. Бүгін жобаның төртінші бағдарламасы, қорқыныш бар, тағы да эфир алдындағы қобалжу бар. Бүгін қалайда жеңіп, жеңіс тұғырынан көрінуіміз керек. Жамбыл облысы Байзақ ауданы Бұл ауылынан келген Айдын келіншегі Зәринемен бірге. Бүгін кірісіп тұрып енді соңғы екі эфирді өзімді көрсетуім керек. Міндетті түрде көрсетем енді. Және Түркістан облысы Сарғаш ауданынан Анарбек Айгермен бірге. Бүгін төртінші күн, біз жеңеміз. Ұтамыз деген ішімізден күшті ұран ұрттыр. Ереже. Жобаға Қазақстанның әр өңірінен келген 4 отбасылық жұп қатысып, олар 5 күн бойы арнайы бекітілген мәзір бойынша табақ дайындайды. Әйелдер дайындаған кезде күйеулері, ал ерлер дайындаған кезде сәйкесінше әйелдері астың дәмін татып баға береді. Бағалау 1-5 ұпай арасында болады. Бір рет қойылған баға қайталанбайды. Бағалаудан кейін ғана қайтаған кімдік екені белгілі болады. Ерлі зайыптылар бір-бірінің тамағын таба ала ма? Оған сіз бен біз алдағы уақытта куә боламыз.
әр жұма сайын апта үздігі анықталады. Ал үздіктер бақ сынайтын финалда ең көп ұпай жинап, жеңіске жеткен 4 жұп супер финалға өтеді. Жеңімпаз атанған жұп шетелге саяхатқа жолдамалады. Бүгін жалпы біз сіздермен бірге әдеттегі дәстүр бойынша ас әзірлейміз. Қалай сіздерге? Мүмкіндігінше майсыз қатты құрылмаған қиын асқазанға ауыр болмайтын. Ал жарайды, онда сұраймын, сұрамаймын деп ойлаймын. Қарақұмықты фаршпен тартылған етпен, тартылған етпен араластырып, барлығын бірге қуырам. Бәрі бірге, бірге қуырам. Мәс. Валидене пісіреді тан. Қарақұмықтың не екенін білмейді ғой. Ол аймақта локалды бұндай тағамдар жоқ. Не пісіресіздер? Фрикада қарақұмықты гарнир ретінде. Не пісіресіздер? Қарақұмық. Қарақұмықтан палау жасаймыз ау. Ең ерекше жауап болды, ә? Шынымызды айтсақ, дәл осы қарақұмықты мүлдем жемейміз. Қарақұмықтан палау деп айтсақ, мына идеяны алан естімесін. Бар ғой. Келесі жолғылар. Қолше ойлап тауып ала салды. Әрине, жаңағы ингредиенттердің үйлесімділігін ол барынша мүмкіндігінше жақсы заңдылықтарына сай істейді енді. Дегенмен мен оның рецептерінен таң қалудан жалықпаймын. Мен айтайын сіздерге не пісіретінімізді. Бұл негізі тағамды көпестердің асы деп айтады. Көпестер деген баяғы саудагерлер ғой. Қаладан қалаға жүріп, бір аймақта өсетін дүниені екінші аймаққа сатып, бір аймақтағы бар тауарды екінші аймаққа көрсетіп. Сол көпестердің жақсы көретін ас екен. Бұны тартылған ет қосылған қарақұмық жармасы деген тағам. Ингредиенттер: тартылған ет 250 грамм, пияз біреу, сәбіз біреу, 2 түйір сарымсақ, 10-15 мл сұйық май, 2 ас қасық қызанақ пастасы, 250 грамм қарақұмық жармасы, су 250 мл, және тәтті болгар бұрышы біреу бар, балғын ас көк, ақ желкен, 1-2 шымшым дәміне қарай тұз, бұрыш кептірілген итальяндық шөптерін дәмдеуші бар. Қалай пісіреміз, тыңдаймыз. Өте мұқият тыңдаймыз. Пиязды көбіктап тұраймыз, сәбізді күштен өткіземіз, ұзыншалап тұраймыз болмаса, сарымсақты да майдалап тұраймыз, тәтті болгар бұрышында тазылап ұзыншалап тұраймыз. Пиязды 5-6 минут қыздырттып қурамыз, сосын сәбіз мен тәтті болгар бұрышын қосып тағы 5-7 минут қурамыз. Тартылған ет қосамыз, суы сарылғанша қурамыз. Дайын болған тартылған еттің түсі өзгеріп, үгітілгендей болып шығады. Майдалап тұралған сарымсақ, дәміне қарай тұз, кептірілген дәмдеуіштерді қара бұрышты қосамыз да 1-2 минут орташа отта боқтырамыз. Одан кейін қызанақ пастасын қосып, араластыра отырып, тағы 1-2 минутқа қуырамыз. Жуылған қарақұмықты үстінен қосып, араластырып, тағы да 2-3 минут қуырамыз. Үстінен су құямыз, қайнатамыз. Су сақырлап қайнаған кезде, баяу қайнайтындай қылып, отты жай қоямыз да, қақпаған жауып, 15-20 минут бұқтырамыз. Дайын болғанда асты өшіреді, балығын ас көппен ақ желкенді тұрап бетіне 1-2 шымшым себеміз, қақпаған жауып 5-7 минут тұндырып қоямыз, сосын ұсынылады. Өздеріңіз келсесіздер бүгінгі ережеге сәйкес. Кім пісіреді деп шешеді, сол қалады. Өзім шешеміз, а? Қызық екен. Сіз пісіресіз? Аян пісіреді. Олай емес. Жоға? Мұна таймер. Бәс. Мен осыны стартты басқан кезде, әйелдер түрге қарай жүгіреді. Стартты бастым? Өн? Онда дүшті өзі шешесін дедімді. Ол әзіл болды. Жолдасым пісіретін білген кезінде, менде қалыпты реакция болды. Тіпті жүргізуші, қайсысын пісіресіндер дегенде, күйеуім қазір өзім пісірем деп айтады мекен деп күтіп тұрдым. Бірақтан ол кісі жаңағыдай қандай таңдау жасыса, соған көнем деп ойладым. Ол кісі маған әйелім пісіресін деген кезінде жарайды деп қалдым. Пранк! Анарбек мені өлтіріп тастайын деп тұр. Көзіме жеп қойын деп тұр. Анарбек барғып жегін түріп маған осылай қарады. Не болды? Жәрдем беріп пісірімдер деп айтама десем біз. Жәрдем беріп тұрақ не етті? Жәрдем кеше болды, бүгін сепарация.
бүгін өздеріңіз. Еқіп тұрсыз, бізде таймер кетіп барады. Ал жақ құшкейіңіз, кірсіңіз, бастаңыз. Күліп тұр ғой. Жасайты енді кішкене қуанбадын. Үйткен ана новый киім етті дақтысы қамасын іште. Рубашкасына май іштегі шашыра кетпесті соны уайымдан. Шында айтсам, жасамай қойған дұрыс еді деп. Әрі қарай. Жігіттерге алжапқыш жараса ма? Қыздарға ұнайды. Екі күн қатарынан тамақ жасаған бір түрлі екен, иә? Қыздарға күшті. Қайтадан перчатка кигіңіз, а? Анарбектің тұрағанына қарасаң, бірінші рет тамақ істегенге ұқсамайды ғой. Плитканы қосамай әрең қостым. Атты істеп істейтін едім давно. Шынымды айтайын, қуандық. Келін болғаннан ақ бір сәтте үйдің бар шаруасын жауапкершілігіне алған Әйгерім. Енем болған кезде мүмкін басқаша болар еді ма деп ойлаймын да. Кенжегім менен сұрамайды ғой қиын жағдайын. Бір ертек әлемінен сразу бас түсіп кеткен деп отық та. Жылаған жоқ енді. Бірден миым қабылдай алған жоқ. Қыздар мәз. Қыздарға ұнайды. Қыздарға күшті. Жүгіріп кетті екеуі жүр. Қашып кетті. Бір минут тоқтады. Бұл жоғы сонда алаңда жоқ па? Жоқ. Біріншісіне кішкене түсінсін деп көмектескен ғой. Қайнап келерім көп дейді. Соңға тілден түсіп тұрады. Біздің жігіт мұстапсаң деп па? Әдептер інімізді деп. Екі күн қатарынан тамақ жасаған бір түрлі екен, иә? Бірақ алдаған олмады енді, өзі шешесіндегі ішке қуана тұрады. Дәует қабеді, кенчем пісіреді ба? Күнделікті тамақ жасап жүрмегеннен кейін, енді маған қиындау. Анаяқтау, әңгіме айтып өзіміз отырамыз ба деп еді. Алда жерді тағы да. Қайтан перчатка кигіңіз, а? Ал жігітті сәттілік. Сәтті түсін. Әйелдеріміз мәз әйтеуір. Әрине мәз ұлады табақ пісіріміз. Қыздар, құш келдіңіздер. Тағы да тосын болып қалды ғой деймі сіздерге, иә? Ойламан жерден. Кеше Әйгерім сөз бастап қалды. Жалпы оның алдында Анарбекте анасынан айырылған сәттің қаншалықты қиын болғанын айтты. Кез келген қыз үшін тұрмысқа шыққан кезде енесімен тұрып кетуі, адаптация оңай емес. Бірақ сіздің жағдайда ол тіпті қиын болған сияқты. Кеше мына қыздар біреу енесін өкпесін айтып жатыр, біреу мақтап жатыр. Олардың сөздеріне қосыламадым. Себебі өйтіп айтатындай менде енеге бірге тұру, бірге өмір сүру деген көп болған жоқ. Себебі өте керемет той болдықтан да бір күшті, бір ертек әлемінен сразу бас түсіп кеткен деп отық та. Тойдан бір көп өтпей. Қанша уақыттан кейін? 3-4 ай. Даже 3 ай ау деймін. Тойдан кейін анау-мынау болып жүресің ғой енді. Сонымен кішкене температура шығады да түспей қалады енеміздің. Тексерілген кезінде уже өтіп кеткен стадияда болады. Барлығына шок болады. Мен түсінбеймін. Бірақ енді жас келінмін, жүктімін ол кезде. Енді көтергем өзім токсикоз болып алып жүрген. Сол білген уақыттан ровно бір жылда қайтыс болды. Бірақ бір жылда деп айтыламен, бір жылдан қанша уақытысын ол кісі байынсыда өткізді, аржаққа апарды, шетелдерге апарды. Әрі-бері. Апаратын жерінің бәріне апарды. Барлық емдомын жасап көрді, естігенің барлығын сол кездерде. Екі күн қатарынан сұртып отыр ғой бізге. Кешегіде кенжегім екі қол қоймасын ба? Айды сияқты бір қойып жүрмесе болды ғой, әйтеуір. Бір деген балды қайдан тауып алды бұлар. Білмедім, бірақ шынымен бізге бір қойды ма? Бір қойдым ғой. Кімге қойдым? Менің әйеліме қойды. Жұлдызға. Қайта келсек, бізді айтып, бір ешқайсысы болып қойған жоқ кеше? Иә. Бізді енді бірінші жасап жатқаннан кейін кешірім шығар. Әйел адам көп нәрсені бүйтіп қамтамасыз етіп отырады екен да, жауып, жылы жауып, екі ортада ананда көңілін тауады, ананда көңілін бәрін жайғастырып отыратын, сол кезде кәдімгідей орны көрінді ғой. Барлық нәрсенің
көрсетпей отырған екен. Барлығы шыға бастады. Бала қалай қарау керек екенін білмеймін. Мына жақта отбасың, үйге қонақтар келеді. Бізде ауылда ауырып жатқан байынды барлық көңілін сұрап келеді. Бірінен кейін бірі келгенде мен миым қабылдай алмады ол нәрсені. Әшейін кәдімгі айдан айға сөйтіп жүрген өмірдің рахат екен ғой. Басқаша сезімдер болды. Жігітте мысалы бізде бірінші рет істеватырмыз ғой, қазір бізде адаптация болып жатыр да. Дәл осындай секілді келіншектеріңіз келген уақытта осындай тамақты пісіре алмай кішкене қиналған уақыттар болды ма? Жалпы болды. Үйге келген кезде енді әр ауданның өзінің тамақтары болады ғой. Өзінің былай айтқан кезде дәмдеуіштері. Сол сияқты біздің үйдің былай айтқан кезде правиласы басқаша болды жаңа. Сол сияқты келген кезде адаптация болды кішкене. Қай жағынан басқашалау болды? Тамақтың дәмінен мысалға. Сарығыш жақта біздің оңтүстікте оңтүстікте мысалға зира сондайлар көп қосады, бояғыштарды көп қосады. Сол сияқты біз жаңа келіншегің үйге келген кезде сендер оны өзі сол жерден үйренді ма, или алдын не үйреніп келген бе еді, тамақ жақсы жасайтын ба еді, или оны істеген тамағын үйрене алмай жүрдіңдер ма біраз уақыт? Жоқ, жалпы өзі жақсы жасап келді, бірақ енді арасында тұзын көбірек қос, тұршын қос дегенде сондай бір майда ұсақтар болды. А бірақ жалпы тамақты жақсы жасайтын өзі. Сіз әрінен тәтті шай болып жатқан кезде қонақтарға шай құйып береді ғой. Сол кезде қайтып келген пиялайдың түбінде шайларды не деуші еді, соны бір пиялайға құйып отырады ғой, астатып. Соны байқалсыз да переживать етіп уайымдап отырып ішіп қойған ғой. Шаман ма? Аха, шаман. Мәс. Бүткіл қонақтың несі. Қайтыс болғаннан кейін де мысалға бізде тізгінді қолға алды. Тізгінді, иә, қолға алды. Жоқ, жоқ, мен білмеген халде болып қалды да. Мен өзім білмеген халде барлық тізгін маған келді. Адамдар келеді, менен сұрайды бәрі. Мен білмеймін, шын мен білмеймін көп нәрсені. Ана дастархан қайда, мынау шөміш қайда деді, шәуле қайда, от қайда, анау бәрі менен сұрайды. Мен соның бәрін білуім керек па не деп ойлап қалдым да. Осы бәрі сонда маған қалды ма, ананың бәрі маған қалды ма деп. Кенжегім менен енді сұрамайды ғой қиын жағдайын. Өзі енесі бар еді, анам бар еді, сол жәрдем беріп, сол көмектесіп жүретін. Одан кейін үйреніп кетті, сол өзі ары қарап істеп жатыр. Сол кездерде есіме түсірсем қатты бірден кішкентай кенжектің жас келіннің басына сондай нәрселер түскені бірден миым қабылдай алған жоқ. Ағайындылар келді, жеңгелер бар. Оның үстіне алып қашып кеткені бар, бәрі алып қашып кеткен. Мен әлі үйреніспегенмін ол жерге. Сіз тіпті күйеуіңізбен қарым қатынас жасап үлгерген жоқсыз? Иә, дұрыстап қарым қатынаста жоқ. Жалпы өмірде көп сырласасыңдар ма? Иә, сырласып тұрамыз енді. Ондай қаншалықты жиі? Көп деп айта алмаймын, мен бірге болған кезде үйде сырласып әңгімелесіп қандай жоспарымыз бар, не істейміз алдағы уақытта дегендей. Жалпы іштегі сырларыңды айта аласыңдар, иә, бір бірімізге айта аламыз. Балдар жайлы, мектеп жайлы. Мысалға бала болсам келгеннен кейін жүкті кезінде сен ештеңке айта алмайсың. Ата, мен жүктімін, қазір жүрегім айнып жатыр, болмаса мына жерім ауырып жатыр, белім ауырып жатыр. Босанғаннан кейінгі мысалы күтінгін келеді, ондай нәрселер жоқ та, ол нәрсені түсінбейді ғой. Сен мүлдем айта алмадың ба? Оны айтуға ұяласың ғой. Үйде сіз сол кісімен қалып қойдыңыз, иә? Иә, сол кісімен қаламын. Именно осы үшінші қызымды босанып келген кезде менде болды. Қайнатам инсульт алып қалған, бір қол бір аяғы істемей қалды. Біз білген жоқпыз, давлениесі шығып, сөйтіп скорый екі үш рет келіп кетті. Бүйтіп әжетханаға шыққым келіп жатыр деп тұрып құлап қалды. Сол көз алдымда мен сонымен больницаға жатты. Сіз қандай үйде? Иә, күйеуім бар еді, бірақ ұйықтап жатқан. Шақырып әйтеуір амалдадық, түсінген жоқпыз. Енем болған кезде мүмкін басқаша болар еді ма деп ойлаймын да. Нұрсұлтан, жалпы сіздер енді аналарыңызбен 6 жыл тұрдыңыздар ғой. Одан бөлек сіздер творчествоның адамысыздар. Жазирада творчествоның адамы, сіздерге қиын болмады ма сол бірге тұру? Жазираға особенно қиын ба, сұхбат ма? Ол жағында менің әкешем қарсылық білдірген жоқ. Өзінің өнеріне, жұмысына, өткен әкешеміз бала бағып көмектесті. Ең бас жұмыстарын жасаңдар, өсіңдер, өніңдер, жағдайларын істеп алыңдар деп көбіне бала жағынан көмектесті, бала қарасып, басқа жағынан да көмектесті. Ең бас бізге қарсылық білдірген жоқ, келіншегіме де, өзіме де. Сол сөйтіп жазира екеуміз арқай жүрдік. Шүкір, өнер жолында, театрда да, басқа салада, қызметте де
қиындық туындамады. Қапталмай әкешеміз көмектесіп, балдарымыз қарасып отырды. Өткен жазыра күйеушілер де өз айтты. Мен өзім өнер адамымын, мен өзім өнерге жақынмын, сахнада болам, театрда жүрем. Мен арманым сахнада болу деп сол өзім шешемді түсінді ғой. Әрине арманыңа балта шаппаймын. Өз мақсатыңа, арманыңа жетуіңе ат салсам деп ең басы мен баламен бірге бақытты болсаң болды деді ғой өзім. Мамаңыз айтты ма оны? Иә. Да, онысы жақсы екен, жазираның басында бәрін ашып алған. Иә, өткен мен де ашып алдым ғой. Біздің үйіміздің тәртібі бар, осындай осындай деп. Келін енесіне қыздай бола алады деген ойдамын мен. Мен инсульт алып қалды. Мен балам босандым. Екеуміз бірге больницада жаттық. Үйде күйеуім ғана, басқа екі қызым бар. Қарайды, тамақты әпшелеріміз пісіріп әкелсе, бір порциясын қайнатама, бір порциясын маған әкеп береді. Сөйтіп жүрді. Мен шықтым, мен шыққаннан кейін бір 20 күннен кейін ол кісі шықты больницадан. Енді мен қарай алмаймын деп айтпайсың ғой. Сонда босанғаннан кейін қалжаланбадың сен? Мүлдем ешқайсында қалжаланған емеспін, шынымды айтсам. Сол кезде мен ана дегеннің, ене дегеннің қадірін білдім. Анарбек, сізде қалай болды келіншегіңіз? Үйлесе алмай жылаған уақыттар болды ма? Иә, бірінші кезде жылаған жоқ енді. Бірақ үйренісе алмай біраз уақыт. Ол кезде ол жас болды мен кенжегім. Тамақ жағынан мен жақсы пісіретін ол кезде де, жас кезінде. Жазира бізде өзі ашық па? Ол біздің үйіншен тез үйренісіп кетті, тез кірісіп кетті ол. Өте ұзақ жүрген жоқ. Олай енді істей алмай жатырмын деп көп неткен жоқ. Тамақ жағынан да көбіне ол тез үйренісіп кетті өзі. Ауырып қалған кезде ақшаны кім ұстады? Сіз айттыңыз ғой, қайнатаңыз ұстады деп. Бұны қайтадан да болады. Сіз өзіңіз ұстады? Жоқ, міне, қайнатам өзі бір жерге қойып қояды, сөйден беймара ала бересің, керегіңді. Мысалға, маған қазір 40 мың керек па, 40 мың ала беремін. Анаған, мысал, газге төлеу керек па, прямой ала бересің, бірақ айтасың, мынаншаға төледім, бет алды құртпайсың, өзің біліп тұрсың, үйде бірақ адам жұмыс жасайды да, бірақ адам жұмыс жасайды, и оның айлық қанша білесің, и соған қарай план құрасың. Өйткені сен көріп тұрсың. Көріп тұрсың, мен жаңа куртка киемін деп айтпайсың, уже даже айтпайсың, сен көріп тұрсың, ақша қаққа кетіп жатқан. Ол көшеге шашып жатқан жоқ, ол өзіне даже құртып жатқан жоқ та. Продукты құртады, свет, газ, садик, тойға беретініміз бар, құдай тамақтарға беретін бар, үйге продуктылар бар. Сонымен уже ана ақшаның асты көрінген білесің, өзің ішіңнен тынай бересің. И солай қатты ауырлық тигізбеу үшін қайнатама да, күйеуіме де енді амал жоқ сұрасам береді. Маған 20 мың теңге маған керек десем жоқ демейді бірақ. Береді. Бірақ уже настроениелер түседі, содан кейін мен амал жоқ жұмысқа кіріп кеттім да ша. Дәл сол үшінші қызым шақалақ күннен 20 күннен бастап бауырсақ пісірдім. Бірінші бауырсақ пісірдім, бірден клиент қаптап кетті. Бауырсақ? Иә, бауырсақ, сонымен самса қостым, одан кейін қаттама қостым, блинчик қостым. Үлкен сұранысқа ие бағыт. Мен иә, өзім жасай алмайтын нәрселерді ақша үшін жасадым. Мысалы тойға шыққан кезде, уже тойдың заказын жасаған кезде, мә, ақша деген осындай екен ғой дедім ғой. Андай бір тойда мысалға дәл ол кезде мысалы 40 мың теңге, 30 мың теңге қалады. Екі тойға жасайсың, үш тойға жасайсың 2017 жылдары. Сондай бір 80 мың, 100 мың қалған кезде мен бір 4 күнде ұйықтамай жұмыс жасайтын. 5 күнде сіз бір айлықты тауып тастағаныңызға қуанасыз. Сонда сіз қайнатаңызға бердіңіз ба? Жоқ, оны берген жоқ. Өзіңіз? Өзіме де құртқан жоқпын. Сол үйге продукты құртпаймын, мүлдем құртпаймын. Өзімнің армандарым, мысалы, ол кездегі армандар кішкентай. Перден ауыстырғым келеді, газды ауыстырғым келеді, стиральный алғым келеді. Анарбектің тұрағанына қарасаң, бірінші рет тамақ істегенге ұқсамайды ғой. Қостың ба? Иә, иә. Енді мына плюсті басасың. Плюсті басасың. Анарбек, точно бірінші рет жасап жатсыз ба? Нанпағанды ма? Жалпы турағаныңызға қарап айтып. Турай береміз ғой, неден көр. Аспазшылар турайды ғой сол кезде. Яғни сіз үйдегі кәдімгі ұйымдастыру бойынша бүкіл менеджментті өзіңізге алғансыз ғой? Иә, иә. Қазір бейтізгінді қолда ғой иә? Мен прямо қолымда деп айта алмаймын, бірақ барлығы қазір иә ойымды тыңдайды. Андай немен санасады. Бүгін мен осы жерге келуім үшін қайнатамнан сұрадым. Күйеуіме айтқам, мүлдем мақұлдамады. Отказ жаса, бармаймын, жұмысым бар, анау мынау деп кәдімгі не жоқ.
100% кәдімгі түрі бүйтіп тұр, тура өсіп тұрды. Сонымен қайнатама жаймен бұл кісіге айтпаған тұғым. Сосын ол бар деді ма? Сөйтіп қайнатама айттым, сонда билетін алып қойған, сондай әдемі передача мені деп YouTube-та көрсеткенім бар деді. Баласын шақырып, барыңдар деді. Мен өзім таң қалдым да. Стоп, алысамыз. Неге? Алысамыз. Сондай бар ма? Жігіттер, стоп, алдапқы шешеміз, ауысамыз. Қалай? Ауысамыз. Е, тастаймыз, тастаймыз. Сондай эстафета тәсіліме тамақ дайындау. Бұл енді үйде өзі болады ғой сондай? Тез-тез кетіп қалу керек болады, солай емес па? Е? Бастап қоясын тамақты, сосын жалғастырасаш дейсің. Тез. Қимай қалдыңызда тамағыңызды айдым? Мен ашын дайындап қойдым. Әлі қорған жоқ. Мағжан ештеңе айтуға болмайды, тастаймыз да кетеміз, әрі қарай өзі істейді. Тез-тез тастаңызшы. Ой! Қуанғанын көрдім ғой мына жігіттің, а? Қуанып жатыр кәдімгідей, мәзі барыңыз. Әдем болып пісіп отыр. Отыра қойыңыз енді. Қыздар анау бөлмеден шыққан кезде түсінбей қалдық, сасқалақтап. Не үшін шығып келе жатыр екен, уақыт бітіп қалды ма, үлгермей қалдық па деп ойладық. Әрмен қазір келіншектер жалғастырады деген уақытта, мә, қалай болады екен деген менде уайым кетті, керісінше қуанған жоқпын. Плитканы қосамай әрең қостым. А то істеп тастайтын едім дағына. Қара. Дым істемеген ба не? Мәз боп жайғаса қалып жатыр ғой. Қалтаңыз бар ма? Айтпаймыз ештеңе, кеттік. Ал сұрақтысыма келген кезде жалғастырамын деген ой бірден, вау, енді өзім пісіретін болдым ары қарай деген секілді бір сонда бір тамақ жасап жатып әңгіме айтқан күшті екен, шынымды айтсам отырып алып айтқанға қарағанда. Шығып келе жатқан кезде енді үлгермей қалдық па деген де ой болды. Өйткені ана жақта тамақ жасап жатып, сөйлесіп жатып уақытын қалай өткенін байқамай қаласың арасында. Сол себептен де шынымды айтайын, қуандық. Әрі қарай ене қалыптастырған ережелерге келін әрқашан бағынуға міндетті ме? Мамаңыздың мына уақытта кел, мына уақытта келме деп айтуы қалай ойлайсыз? Ол ересек адамға тән нәрсе ма? Жалпы мен өзім мойындаймын. Үйдің қатаң өзі 4-5 тәртібі бар, соған бағынсақ ол үшін нормально. Үйден шықпайсың ғой. Таң істеп қояды енесіне. Қызғанышсыз махаббат бола ма? Орамал тақпағаныңыз үшін артыңыздан аңдады ма? Қалай болғанда да адамдардың көзқарасын тартады. Дерде. Неге қызғанбадым деп айтады? Менің өзімнің жігітке қызығушылығым бар де. Жоқ. Қарым қатынастағы тепе-теңдікті қолдау. Бүлікшілік пе әлде эгоизм бе? Әлі де мен дегенді басыңыз. Әйел бір саты төмен болды. Түсініп алыңыз, маған не үшін керек ол? Нәзік. Нәзік болған үшін ол бір саты төмен. Нәзік жанды болғым келмейді. Ой, орындарыңызға жайғасуларыңызбен. Рахмет. Қуанып, сағынып келдіңіздер ма мына диванды? Нұрсұлтаннан сол көрініп тұршы. Уф, әйтеуір келдім ба мына жерге отырдым ба? Өстіп жан жағына сүйсініп қарап. Өзім не істеп жатқанымды түсінбей тұр едім жаңағы тамақтың үстінде. Мен негізі бітіп қалып едім почти. Бұл дұрыс болды ғой қыздар. Жақсы жігіттер, қалайсыздар? Жақсы. Сіздің папаңыздың аты кім? Қалдар. Қалдар аға, ұлыңызды бар деп жібергеніңізге респект. Мың алғыс. Әйелі қалады, әкесі жіберді, бұл көнді де келді. Сондай теманы соны айтып қойды ма? Бүкіл нәрсенің сырдың бәрін. Ақсандығым ашылды, ішінен сырлар ашылды. Мен бармаймыз дегеніміз ғой енді. Сөйтіп, кенше барам деді.
жанадан келін болып түскен кезде сіздерді білмеймін енді мен өзіме қатты қиын болды да потому что мен ерке қыз болдым ғой үйдің бір қызы болғаннан кейін әкем мені бүйтіп алақанда өсірген ғой мені жұмсамайтын ешқандай тірлікке түске дейін ұйықтайтын мен ше именно сол жағынан мен қатты қиналдым зарина келді анандай бір қатты не болған жоқ сразу сіңіп өзі ашық мінезді ғой еркелейтін жерде мамаға еркелеп екеуі подружка қазір блог түсіріп жүр пранк істеп қояды енесіне иә анаңыз қалай қарайды оған ренжитіні бар арасында кішкене айтып қойсаң болады ғой деп соны зарина шығады ой мама айтып қойсам ол қызық болмайды ғой қызық болмай қалады реакция дұрыс емес болып қалады деп соны маманың басында ренжіп не қылып жүретін қазір екеуі тіл табысып нормально мен тұрмысқа шыққаннан кейін өте көп уақыт тұрған жоқпыз азғындай ғана уақыт тұрдық мен де күйеуге шыққан кезде сол отбасыға үйренісу әуел баста бәріне де оңай емес қой маған да сәл қиындық тудырды енді өнер адамы төрт жыл алматыда арман қуып оқып келіп сосын жантурин драма театрына орналасып енді қыздармен жүріп үйреніп қалып түнгі сағат екіге дейін үшке дейін енді қыз кезімде ешкім саған қайда жүрсің қайдасың деп іздемейді ғой иә мамаға айтып тұрасың одан кейін енді күйеуге шыққаннан кейін сәл жаңағыдай қиындықтар болып аздап енемнің тәртібі болды нұрсұлтанның тәртібі болды түнгі сағат 11-де үйге келіп шектеу болған жоқ бірақ 11-лерде келіп 12-ге дейін үйде болатынбыз жазира ханымның күйеуі нұрсұлтан мырзаның 6 жыл бойы анасының 11-де үйде боласың ба үйде бол дегені маған ерсі секілді көрінді отбасылы өзінің әйелі бар бала шаға тәрбиелеп отырған ер азаматтың 11-де үйде бол деп сондай бір шектеуде өмір сүріп отырғаны одан бөлек соған судан шықпай отырғаны кішкене бір ерсі көрінді деп айтсам болады жазира ханым жаңа сіздің айтқаныңыз маған қатты таңсық болды да қалай сонда ол деген секілді сіздің күйеуіңіз ересек адам бірақтан оны мамаңыздың мына уақытта кел мына уақытта келме деп айтуы қалай ойлайсыз ол ересек адамға тән нәрсе ма қалай ойлайсыз мүмкін бала позициясында өмір сүре ма күйеуіңіз олай айта алмаймын енді әр үйдің өзінің заңы өзінің тәртібі болады сол тәртіпке бағыну мысалға сіздің үйде енеңізбен ашық сөйлесу тәртібі деген сияқты біздің үйде сағат 11-12-де үйде болу керек жалпы мен өзім қатты мойындаймын қызғаншақсыз қызғаншақпын иә ал жазира өйтіп қатты қызғана бермейді ол орын орнымен қызғанады егер де әрине тойда біз де билейміз бетеміз сөйтеміз ойынға шығамыз егер де маған қасында қыз жазира ұнамаса ол қызғанады егер де қатты ойламаса қызғанбайды өзі таңдау жасауға болады қызғанамын немесе қызғанбаймын деп әуел баста айттым енді тойға шығамын осындай гастрольдерім бар өнер адамын иә осындай жұмыс барысымен жұмыс бабымен баратын болсам рұқсат етесіз ғой иә ол жақтан ешқандай қарсылық болған жоқ тек қана сондай тәртіпке бағыну керек болды бір үйдің қатаң өзі 4-5 тәртібі бар соған бағынсақ в общем нормально жаңа ол жерде енесін ақтап отыр ғой былай айтқанда біресе 11-де келемін дейді біресе 1-де келемін дейді біресе енем қарсы болды дейді біресе отбасында нені салт дәстүрді қатты ұстандым дейді енді білмеймін бұл сөзіне қарап екі ойлы болып тұрмын енді мысалға мен өнерде жүрген соң қызғанбайды дедім әйгерім жұлдыз сіздерді күйеулеріңіз қызғанбай ма қызғаншақ па қызғаншақ емес па қызғаншақ емес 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 енді оған сен повод та бермейсің повод та бермейсің үйден шықпайсың ғой мен жұмысым үйдің ішінде ғой қандай повод десе иә негізінен сізді әйгерім сіз жұмыстан кешіккенде қызғанады кешіккенде мен көбінесе кешігіп келемін ғой бір күні ерте келемін бір күні таңертең келемін дегендей бір күн сөйтіп айтып жатыр ар жақта енді жұмыс бабымен ғой ол кезде мен бір қыдырып ашуланбайсыз ба ондай қызғаныштарға ой жоқ ашуланбаймын ол да енді әзілдеп айтады ғой тек ол конфликт болып кетпесе иә иә сіз бірақ қызғанып жатсаңыз мысалы әйгерім басқа қалаға түсірілімге жаңағы жарнама түсіруге кетіп қалған кезде іштей бір ту деп қызғанып қаласыз сәл қызғаныштар болады иә оны мойындаймын қасында кім жүр өзімнің үй жағымнан үйден кетеді ғой енді мен шыға алмаймын маған ол айтады бірге жүр бірге барып қайтайық мен апарып қайт жаңағы сеніммен да енді болмаса өзің жүр дейді енді ол үйдің несі бойынша да маған
Ол енді өзім жұмысын істеп жатыр, мен оған кедергі жасамаймын, аяғын шалмаймын дегенде, екеуміз телефонда боламыз. Жұлдыз ханым, сіз өзіңіз бұл көзіңіз бүйтетін сияқтысыз. Деп жүр. Деп жүр. Жоқ, дәл сол ситуацияны айтып берейін. Біз шетелге ұшып бара жатқанбыз. Бірақ енді Мағжанның ол кезде қызғанатындай еді барау деп. Ана екі жігіт спортивный, сондай бір Қазақстанның атынан бір жаққа кетіп баратқан секілді. Ағылшын білмейді екен. Мен барып жаңарда олар билет алатын кезінде Мальдивыдан біз Қазақстанға ұшып келе жатқанбыз. Билет алайын деп тұр олар, бірақ түсінбей тұр. Сонымен мен барамда. Мен барып көмектесем оларға. Осындай енді қазақ қой, қазақ тілінде жаңа бір-біріне қарап түсінген ана кісінің айтқанын түсінбей жүр. Содан кейін мен бардым да айттым. Жаңада көмектесіп жібердім. Содан кейін ол жерде қыздар, осы жерде бір нәрсе бар. Ол жерде негізі отты салған бір әйел адам. Ол былай болды. Жаңада күйеу негізі қалыпты тығана тұрған. Ол ондай қатты реакция берген жоқ. Жаңа көмектестім деген секілді. Жоқ, көмектестім дегеннен тоқтайыншы, көмектестім. Қыз вниманиені жақсы көреді, жігіттің вниманиесін жақсы көреді. Мына спортивный, кәдімгі денелі бір жігіт. Ол сіз өзің мәз болып айтып тұрсың, кәдімгі қуанып спортивный жігіт маған қарайды. Өзі сұрап, жақсы айтып берейін деп, онда айтып сұрамасам айтпайсыз сияқты. Көз жайнап кетті, өзіңіздің жалпы жігітке қызығушылығыңыз бар сияқты. Менің өзімнің жігітке қызығушылығым бар де. Жоқ. Әрине бар. Жалпы? Жоқ, жігіттерді қойып де. Бәріміз мойындайықшы, жалпы сымбатты, әдемі киінген, харизматичный адам бар. Адам ол сырттай сөзінсіз, ешқандай көзінсіз жай ғана тұрысы, ол адамды тартады. Себебі ол энергия, дұрыс па? Шынымды айтсам, мен жұлдыздың орнында болсам, ол нәрсені болған жағдайдың өзінде айтпайтын едім. Бірінші, бұл бірінші, екіншіден дәл сол кезінде араға іріткі салған. Жаңағыда менде қатысушылар бар, қатысушылар тұрады да, жаңа арасында бір сөйлеп қалғаны болады. Сол кісі айтады, Мағжан мырза, Жұлдыз ханым ана жақта біреулермен сөйлесіп тұр ғой. Ой, ана жігіттер қандай сымбатты деп солай айтады іріткі салушы. Тұрмыстағы әйел ретінде басқа еркектің көзі түскенін мақтаныш ретінде көрсету ол дұрыс емес. Басқа әйелдерге ол дұрыс емес ой қалыптастырады деген ойдамын. Дәл сол жерде Мағжан болғанда дәл солай мақтанып айта алмас еді ол кісі. Қызғанғанда бұл жақта келіншегіңіз қазақтар көмектесу бағытында барды ғой. Әшейін былай танысуға емес, немесе сөйлесуге емес, немесе әңгіме дүкен құруға емес. Не үшін қызғанды? Әшейін көмектескені үшін болсын да? Көмектескені үшін деген кезде... Жанындағы адамдар қыздырып жүрген сияқты. Жанындағы адамдар прикол ұстап жатыр да, былай айтқан кезде. Менің ойымша сіз қызғанған да жоқсыз. Сіз жалпы әйеліңізге ренжідіңіз, сізді сондай жағдайда қалдырып кеткен үшін. Мүмкін сондай да болған шығар. Күлкі қылды мені деп тұрсыз ғой. Өйткені мен содан кейін кешірім де сұрадым одан. Осындай неған, бірақ өзімді сол моментте ұстай алмай қалдым. Өйткені адамдар енді үстінен күліп жатса, ойнап жатса, былай енді қалжыңдап отқанда көрсең, біліп тұрсаң, кейбір кезде болады ғой, бір өзіңді ұстай алмай қалатын. Менің ойымша кері қалжыңдау керек. Мағжан мен түсіп тұр, ондай болып тұрады. Біреудің келсе ашуланып кетесің, біреудің бір ауыз сөзінен де ұстай алмай қалдым. Ал жалпы өмірде өзім көп ашулана бермеймін. Бұл жерде мен ешқандай қызғаныш көріп тұрған жоқпын. Өйткені Мағжан менің ойымша әшейін жаңағы адамдардың сөзіне еріп ашуланып кетті. Күйеуіммен қызғанатын машинаның алдына отырма дейтін. Кез келген. Үлкен кісі болсын, жас болсын, бәрібір. Машинаның алдына отырма дейді маған, болды. Одан кейін бастапқыда жаңадан үйленген кезде маған орамалымды шешпе дейтін. Сыртта да тағып жүр деп. Білмеймін, бір күні нәпсім болды ма, или орамал таққанына ұялдым ба, білмеймін, сабаққа бара жатқам. Сөйтіп қош, үйден шықтым ғой болды енді. Шеше салайын деп шешпем, артынан аңдып келе жатыр екен, звондайды ғой. Неге шештің орамалыңды деп. Сарина ханым, орамал тақпағаныңыз үшін артыңыздан аңдады ма? Иә, сол кезде сабаққа бара жатқам ғой, өзіме қызық болды да. Келе жатырмын, звондайды да, не үшін телефон, ойбай орамалымды шешіп салдым дейді. Жан жағыма қараймын, ешкім жоқ, сөйтсем тығылып ана бұрыштан мені аңдып тұр екен ғой. А мен бұрыштан шықтым да сразу, болды артыма қарадым, ешкім жоқ, шеше салдым да, сонымен дальше автобусқа мініп кеткенмін ғой. Ойбай, содан кейін барып уже бүйтіп жүретін болдым ғой. Адамның өзіне сену керек деп ойлаймын. Бұл жағдайда айдынның тарапынан сенімсіздікті көріп қалған сияқтымын. Не болыпты сонда орамалыңызды шешсеңіз?
қыз болып, шашыңызды көрсетіп жүруге болмай ма көшеде? Қызғаныш шығар енді бұл жерде. Қалай? Қызғанатын шығар? Неден қызғанады? Шашыңызды қызғана ма? Келіншек екенін білсін деп сондай ойда болатын шығар енді. Обручальный кольцо жоқ па? Ол кезде обручальный болды. Болды, бірақ білмеймін. Жетпейді, яғни ол. Иә. Ешкім қолына қарай бермейді, да? Орамалға сразу көзге түседі ғой. Заринаның ситуациясын естігенде шок болдым. Себебі күйеуі оның артынан аңдып, орамал таққан, тақпаған тексергені мен үшін таңғаларлық жағдай болды. Әрине жақсы жағынан емес. Бұл ситуацияны мен белгілі бір жаңағыдай шектеу, әйел адамды шектеу деп білем. Әрине ол Зарина бізге айтты, ол деген өзінің жаңағыдай солын қалайды деген секілді. Бірақтан қазір ол қулық жасап, шешіп тастапты. Еркін жүреді екен. Яғни өзінің икеміне көндірген болу керек. Мен ойлаймын, әйел адамның сондай бір шекарасы қысылған сайын ол керісінше бір ағаш сияқты қатып бастайды. Ал гүлдеу үшін ол керісінше сондай бір икемді, аздап қулығы бар, аздап сондай бір эмоцияға бейім болғаны дұрыс деп ойлаймын. Например, Зарина екеміз, мен бойым ұзын, Заринаға қысқа ғой. Көшеде кетіп бара жатсақ енді қалай болғанда да адамдардың көз қарасын тартады. Екеуміз бүйтіп кетіп бара жатсақ. Иә. Сондай кезде қыздар көп қарайды да. Иә. Ана екеуін қарашы деген сияқты болып, сондай кезде Зарина маған айтады, ана қыздар танисың ба деген деп. Танымаймын деймін, ол қызғанышқа жата ма? Қызғанышқа жата ма дейсің ба? Оны Зарина қызғанды ма? Қыздар неге саған қарай береді деп? Мен айтамын, екеуімізге қарап жатқан сар бойымызға деп. Ол жерде менің ойымша Зарина егер сіздің тарапыңыздан сізге қараған адамға жауап бергеніңізді көрсе, қызғанады. Сіз немқұрайлы болсаңыз, ол да сабырлы болып кете береді. Сіз өзіңіз сірә көзіңіз қысып қалғансыз ғой. Көз қысамаймын. Қызғаныштың нормасы болады ғой. Қызғанбасаң, қызғанбадың деп ренжиді, иә? Біз сондаймыз. Қызғанбасақ, бір түрлі жақсы көрмейтін сияқты ма? Немене? Жасты айтады, сирек айтады. Сол соңғы рет Алматыдағы аэропортта болған жағдайдан кейін түсінді бәрі орынды екенін, ол қызғану дұрыс емес екенін түсінді. Қатты қызғанып кетсе, ол жаман. Қызғанбаса, ол да жаман. Неге қызғанбадым деп айтады? Қандай болу керек сонда? Екеуің бір-біріңе сенімді болу керек қой. Қызғанған дұрыс қой? Қызғанған дұрыс деп ойлаймын. Любой еркек адам, әр еркек адам қызғанады, бірақ нормамен. Жұлдыз ханымды байқадым, жалпы өзіне деген вниманияны, өзіне деген жаңағы адамдардың қарағанын, тамсандырғанды жақсы көріп тұратын сияқты. Жігіттер тарапынан да әсіресе, себебі көбіне Мағжанды айтқанына қарағанда соны қызғанышын тудыртып, сондай нәрселерді жақсы көретін сияқты менің ойымша. Қазір Жұлдыз ханым сізінше бүйтіп сөйлегеніңізге қарап, сіз бағанағы еркек позициясынан әлі шықпаған әйелді көріп тұрмын мен. Әлі де мен или эгоңыз жоғары ма күйеуіңізде? Бұны мен айтпас едім эго деп. Бұны өз-өзін қорғай алу, өз-өзін қалауларын еркін айта алу деп айтар едім. Жоқ, бүкіл жерде мен да сіз өзіңізді биік қойып тұрсыз жолдасыңыздан. Жолдасым туралы айтылған кезде мен жолдасымды айтып жатырмын. Оның ойы, ол қызғанды деген секілді. Мен жасадым. Сіздерге түсінікті болсын деген мақсатта айтқан болармын мен деген сөзді. Менде сауатты экологиялық эго бар. Мен оны мойындаймын. Ол әр адамда болу керек. Адамда сауатты эго. Ай, Жұлдыз, экологиялық эго деген не түсінік? Бар екен, бізді бар ғой өзімізде айт. Не ол? Яғни мен оны орысшадан тікелей аудардым. Экологичный форматтағы эго дегенді қолданғым келді. Яғни адамда белгілі бір көлемде өзін қорғай алу, өзін бір уақыт жаңағыдай шекарасын сыза алу, осы экологиялық эго деп айтар едім. Әйелім маған өз айтады, мен эко-эгоистпін деп айтатын кездер болады. Ол өзіне жақсы затты қарастырады. Оны мен жаман деп айтпаймын, өйткені ол өзің ғана емес, мені де ойлайды. Бірақ та біздің семьямызға жақсы заттарды ол ойлайды. Негізі қазір өзін ақтап отырған сияқты, негізі тек өзін ойлайтын кәдімгідей экологиялық деп. Негізі настоящий эго ма? Эгоист. Эго. Мен эгоист деп қойсайын. Мен эго бар. Эгоист деп қойсайын. Эгоист арасында деп. Жоқ.
спасатель болып, ананы құтқарып, мынаны құтқарып жүргеннен көрі, өзіңнің таза, сондай бір экологичный эгоң болғаны ол дұрыс деп ойлаймын. Мағжанның басында сондай қиындықтан өттік. Мен өзімді еркек сезініп кеттім. Бүкіл жауапкершілікті өзім мойныма алдым. Мен ақша таптым. Мен деген сәттер көп болды негізі жұлдызда. Аттың үстіне отырып алып, жаңағы ақша табатындай мен үндемей қоя сал, қазір сен ауырып жатырсың деген тараптан, наоборот, Мағжан, сен аяқтан тұрып кет, сен жұмыс жасауың керек деген нәрсе емес. Мен жұмыс жасап жатырмын, мен ақша тауып жатырмын. Қарайған команданы басқа оңай емес маған да. Мен деген шаршап келе жұмыстан деген нәрселер көп болып кеткен сияқты. Әйелдің ер азаматтың жаңағы орнына отырып алып, кейін көштен бермеуі қиындау. Осы әйелінің өзінен күйеуінің төмен жетуі, өзін биік санау қаншама отбасын ойрандатып отыр. Иә. Потому что еркек өзінің әлсіздігін көрсеткісі келмейді әйелдің алдында. Соны түсініп тұрсыз ба? Мүмкін уже мойындап қойған шығар әлсіз екенін. Күйеуім мен әйел. Енді Зарина, сіз де өзіңіз ауырдыңыз ғой, дұрыс па? Иә. Күйеуіңіз де ауырды. Иә. Тұрмай жатты. Жоқ, енді сол ситуация бітті ғой. Бітті ғой. Енді сол ситуациядан шығып кету керек қой, болды ғой. Сіз әйел қалпыңызға келдіңіз. Күйеуіңіз қабілеті бар ма, жұмыс жасауға, жасап жатыр ма? Болды, сіз енді төмен түссеңізші. Менде қазір әйелдік қалпымды сақтап осы жерге келіп отырмын. Жоқ, бәрі де әлі мен деген. Возможно, мынандай ғой, бізде негізі қазақ қыздарында көбінесе өз ойын айтса, көбінесе ол ойбай оның мені көп деген секілді. Негізі адам ол екі жақтан тұрады да, әйелдік энергиядан және де ер адамға тән энергиядан. Менің мақсатым әйел болып қалу емес, менің мақсатым тұлға болу. Менің жаңағыдай эгомның болғаны бұл маған кер әсерін тигізбейді. Себебі мен өзімнің эмоциямды басу керек па? Басатын жерде басам. Жаңағы ауыр жағдайда мен өзімнің эгомды басып, ер адамның рөлін алдым. Бұны мен ешқандай да бір жамандық деп есептемеймін. Бұл бір батырлық деп есептеймін. Осы бағдарламадан сіз маған келіңізші. Мен сізге сол сатыдан қалай түсу керек екенін үйретемін. Себебі менде сіз дәл сіз сияқты, менде де болды ғой ситуация, иә? Еркектің жұмысын өзіме алып кеттім да. И күйеуім аяққа тұрғаннан кейін мен қайтадан өз қалпыма келдім. Енді сол сіз әлі келе алмай жүрсіз. Енді менің ұсынысым сіздің эгоңызды қабылдай алса, маған келіңіз. Мен сізге қайтадан бұрынғы әйел қалпына мен деген меншілігіңізді басуға бір терапия өткізіп берейін. Сіздің ешқандай біліміңіз жоқ қой, бойынша қалай өтесіз терапияны? Бұл бойынша білімнің қажеті жоқ. Психологиялық білімнің қажеті жоқ. Көп қиындық көрдім да, мен содан сабақ алдым. Сол өмірімде көрген практикамен сізге бөлісер едім. А ол сізге артық етпейді деген ойдамын. Енді Зарина, айтыңызшы, қандай сіздің ойыңызша, сонда эгосын басқан әйел қандай әйел ол? Жоқ, мен сізге жеке тұлға ретінде өз ойыңыз болмасын деген нәрсе емес. Бұл түсініп алыңыз. Сіздің жеке мнениеңіз болмай, дұрыс, әйел өзінің бағасын білу керек, өзін биік ұстау керек. Әрқашанда еркегінің алдында өзінің бағасын білеу керек. Бірақ еркекті төмендетпеу керек. Әйел бір саты төмен болу керек. Еркек әрқашанда еркек болып, отағасы ретінде биік тұру керек. Әйел сәл нәндей болса да төмен тұру керек та. Сіз мен істедім деген нәрсені күйеуіңізге жапсаңызшы, күйеуім істеді деп. Мен күйеуім дейді, әкем ақтай. Күйеуімді әрқашан жоғары көтеремін. Соның арқасында ол бағдарламадан есіз маған келесіз. Зарина ханым, мен әрқашан ашықпын. Бірақ та мен ашықпын барынша кәсіби мамандарға жүгінуге. Жаңағыдай біз бағдарлама аясында да айтылады ғой, жаңағыдай әпкеңді тыңда немесе басқаны тыңда. Ол өздерінің опытын, өзінің травмасын маған салып жіберді. Маған не үшін керек ол? Маған өз жолым керек. Сондықтан да сіз мені өз терапияңызға шақырмай қойыңыз. Көрдіңіз ба, осы жерде де сізде эго болып тұр да, басымырақ болып тұр да. Сіз білім алмағансыз, мен сізге бармаймын. Иә. Бұл жерде бұл менің таңдауым. Бұл эго емес, бұл менің таңдауым. Жоқ, бұл менің таңдауым. Кәсіби маманға барамын. Мен осы уақытқа дейін міне қаншама Гарвард, Йель университеттерінің профессорларымен жұмыс жасадым да, зерттеу жасадым да. Мен қандай терапияның маған керегі, қандай терапияның маған керек емесін білемін. А мен сізге прям бүйтіп сабақ үйретемін деп жатқан жоқ. Мен сізге өзімнің жасаған нәрсемді мен сізге просто айтайын деп тұрмын да.
сіз оны қабылдайсыз ба, қабылдамайсыз ба, ол өз еркіңіз. Әркім өзінің шешімі ғой ол енді. Бірақ мен сізге содан қалай шықтым, сол нәрсені айтайын дегенмін. Мен ер адаммен теңдік қатынасты қалаймын. Және де барынша ертең өзімнің балаларымда да, болашақта олардың балаларында да осы қалыпты қалыптас, осы форманы, осы жүйенің қалыптасқан қалаймын. Өзінің мен деген тәкаппарлығын жоғары қойып, Заринаны бір саты түсіріп тастағаны, енді сен оқыдың ба, білімің бар ма деген сияқты сұрақтармен жаудыртып, мен сенен білім алмаймын деген нәрселер, менің ойымша Жұлдыздың тарапынан өте дұрыс емес болды деп санаймын. Себебі ең бастысы бұл жерде қарапайымдылықпен сәл де болса адамгершілікті ұмытпау керек. Мысалға жаңа Балиге шықтым, Таиландқа шықтым, Дубайда тұрып келдім десең де, ауылдан шыққан қанша адамбыз, бәріміз бір көлемде тең адамдарымыз негізі. Адамнан адамның жоғарышылығы оның білімі мен санасы ғой. Бірақ дегенмен де біз бір қазір бағдарламада болғаннан кейін ол тақырыпты қозғап, өзін мұрнын шүйіріп жоғары қоюы, мен білім алдым, мен сондай профессордың алдында сіздің деңгейіңіз төмен деген сияқтыға астарында сондай мәселелер жатырған сияқты болды. Бұл жерде әрине Жұлдыздың тәкаппарлығы мен эгосының тағы да бір жоғарылығын көруге болған. Менің ойымша жоқ, наоборот, менің әйелімде жалпы да әйелдік энергетика наоборот көп деп ойлаймын. Жалпы оны оқып жатқан қаншама оқырмандар, келіп жатқан адамның бәрі, терапияларына да келген адамдардың бәрі Жұлдызды өте женственная дейді. Нәзік дейді. Нәзік дейді. Өйткені мүмкін бұл передачаға басқа адамға көзқарасы сондай болып қалуы мүмкін. Өйткені 10 адам болса, 10 адамның пікірі әртүрлі болады. Сондықтан да ол әркімнің өзінің пікірі деп ойлаймын. Ал қарым-қатынастағы доминанттылық туралы не айтар едіңіз? Доминанттық қандай салада мысалы? Ондай бар ма сіздерде қарым-қатынаста ондай? Біреу көшбасшы, ал біреу қолдаушы деген сияқты. Жоқ, бізде тек қана барлық сұрақ мәселен келісіп, сөйлесіп, жалпы мынандай болып жатыр, осыны не істейміз, ортаққа саламыз, шешіп бірге қабылдаймыз шешімді. Сіздерде қалай қарым-қатынас? Жалпы қосып кетейін, осы жерде енді менің ойымша мүмкін екі адам ол әйелім болғаннан кейін маған құдай қаласа бала шағамның анасы, ертең ол мен бала шағамды тәрбиелейді. Сондықтан да мен ойлаймын, әйеліңе тек қана былай былай болып десе, оның былай айтқан кездегі ойын қоспаса, ол өзінің тиран болып саналады деп ойлаймын өзім. Ал егер екеуміз ортақ шешімге келсек, ол да өзінің ойымен ертең екеумізде де наразылық туындамайды ол шешімге байланысты. Жоғары деген ұғым ондай ұғымда емес, тиранның ұғымында емес. Ер адам бәрі ер адам болады, әйел әйел болады деген ұғымда ғой. Мынандай сөз бар ғой. Ер адам ол бағбаншы, әйел ол гүл дейді. Гүлдің жайқалы өсу бағбаншыға байланысты. Бәрібір де екеуі бірдей болмайды. Бағбаншы гүл болмайды, гүл бағбаншы болмайды. Бәрібір де екеуінің айырмашылығы болып тұрады. Әрине алда уақытсыз әйелің сыйлайсың, құрметтейсің, бірге ақылдасасың, бірге жұмыс жасайсың деген секілді ғой. Ондай ұғымда әйел төмен түсіп кетеді деген ұғым емес ол. Бәрібір де еркек болу керек, әйел әйел болу керек деген ұғымда деп ойлаймын өзімнің ойымды. Қазіргі қоғамның дерті ол ер адам бір саты жоғары еркек кіндік болып туылған үшін деген. А сонда қыз туыла салып міндетті, ал еркек жай ғана еркек болып туылғаны үшін ол бақытты болып отыр. Бұл тепе-теңдікті бұзады. Бұл еркектерді білім алуға, қандай да бір жаңа деңгейге шығуға шектейді деп ойлаймын. Мысалы үшін сіз қазір блогерсіз ғой? Блог жүргізесіз, аудиторияңыз бар. Менің ойымша сіз секілді осындай ер адам көтерілген болу керек, әйел адам бір саты төмен болу керек деген ойды айтатын адамдардың кесірінен қазіргі уақытта еркектер мен еркек болып туылғаным үшін уже мен барлығына достойнымын позициясында өмір сүретін секілді. А қыздарды қайтеді? Сен туылғаннан, сен міндеттісің деп өсіреді. Жоқ, бұл жерде сіз қателесіп тұрсыз. Қызды сыйлау деген бар бізде қазақта. Әрқашан ер азамат
мен еркекпін деген ер азамат қызды сыйлайды. Зарина ханым, айтыңызшы, сонда біз алкаш болса да, сондай бір бомж болса да, ол еркек, ол менен бір саты жоғары дейміз. Жоқ, сіз менің ойымды дұрыс түсінбей тұрсыз. Дұрыс түсіндіңіз, дұрыс түсінбей тұрсыз. Ер адам всегда бір саты жоғары деп. Сыйластықты айтып тұрмын мен. Сыйластық, еркекке деген сыйластығымыз қайда қалды? Мен сыйластық емес, жалпы концепцияны айттыңыз. Сіз маған айттыңыз, Жұлдыз ханым, сіздің еркегіңіз бір саты жоғары тұру керек дедіңіз, дұрыс па? Менің ойым теңдей болу керек деп ойлаймын. Еркек еркек болу керек, әйел әйел болу керек. Еркек өз позициясында қалу керек, еркек ретінде. Әйел әйел ретінде қалу керек. Ол алқаш болсын, басқа болсын. Ол еркек па? Сіз кішкене еркек ретінде уважение болу керек былай айтқандашы. Сыйластық, бұл жерде сыйластық емес. Сіз деген еркек сыйласын деген жоқсыз. Әйел, Жұлдыз ханым, сіз төмен болуыңыз керек деп айттыңыз. Болды. Мен сізде бұл жерде айтып жатырмын. Менмендік көп болып кеткен деймін да. Мен жасап жатырмын, мен отбасын басқарып жатырмын, ақша тауып жатқан мен деген. Соны кішкене басу керек деймін да. Иә, бізде 6 айға созылды ол. Мен оған кірдім, мен оған сауатсыз кірдім. Қандай да бір авария болып, сондай бір қиын жағдай болып кірдім да. Ал шығатын кезде міндетті түрде сондай бір мамандарға жүгініп шықтым. Қазір енді мен сізгеші, Алла бұйыртса енді ол келді делік, сіз келін алдыңыз. И келініңіз сіздің балаңызды бүйтіп отырса, ұнай ма сізге? Зарина ханым, айтыңызшы, сіз қайдан шығардыңыз мен күйеуімді сыйламайды деген? Жоқ, мен сіз сыйламайды деп айтқан жоқпын. Басқарып отырса, басқарып отырса. Сіз эгоңызды басыңыз деп жатырмын, просто мен эгоңызды басыңыз. Эгоны емес, мен дегенді басыңыз. Еркекке бере салыңызшы соны. Болды, жүгіңіз артылады, болды. Сіз анау еркектің позициясынан шығып кеттіңізде, күйеуіңізге бере салыңыз, болды. Сіз өз жұмысыңыз өзіңіз бүйтіп әдемі болып, сұлу болып, нәзік жанды болып жүре берсеңіз деп жатырмын. Мен нәзік жанды болғым келмейді. Енді ол все равно әйел адам нәзік, қорғансыз, нәзік адамды қорғайтын еркек адам керек деп ойлаймын. Нәзік болған үшін ол бір сәт төмен. Мен нәзік жанды, яғни мен әйел болғым келеді, мен тұлға болғым келеді. Менің мақсатым, мен осы бағдарламаның алғашқы күні айтқам, мен тұлға болғым келеді. Мен нәзік бол, мен әйелмін деп шыққым келеді. Жұлдыз ханым, мақұл енді, сіздікі де дұрыс, бұл жерден Зарина ханымдікі де дұрыс. И бір сұрақ болып тұр. Егер ер азамат, ол сенің ағаң болсын, басқа болсын, кішкене жұмыс жасамайтын болса, әлгінде кішкене ішімдікке салынған болса, ол уже бір саты төмен деген сөз ба? Мен ешқандай төмен деген сөз айтпадым. Сіздің ойыңызша, жоқ, төмен деп айтқан жоқ. Андай, сыйластыққа недостойны ма? Алқаш болып, құрметке лайық емес. Сыйластық деген әңгіме менде болған жоқ. Лайық емес деген сөз ба деген сөз. Мен алқаш болса да, қандай болса да, көшеде бомж болса да, Құдай сақтасын әрине. Бірақ ол адам ба, маған туысқан ба, немесе ол адам ба, болды ол адам. Оны Алла тағала жаратты ма? Болды ол адам. Ал мен өз отбасым туралы айтып жатырмын. Себебі бізде мынандай шатастырулар көп. Жоқ, сыйлар мерініз сол адам. Сыйлар мерініз жаңағы болмышты. Болды ол адам. А сіз жаңа айтып жатырсыз ғой, ол алқаш болса ше мен істеймін. Мен сыйлай алмаймын ол деп айтып жатырсыз. Ондай адамды деген сияқты, презентация ете алмаймын деген сияқты айтып тұрсыз да. Бұл жерде қарапайымдылық сияқты. Бұл жерде әңгіме қарапайымдылық. Еркек кіндік болған үшін сыйлау дегеннен шықты да. Иә. Сонда қыздар сонда біз қайда тоқалдан туғанбыз ба? Айтыңызшы, Зарина ханым, сіз тоқалдан тудыңыз ба сонда? Тоқалдан туылған жоқпыз. Мен бұл жерде мен сізге түсіндіре алмай жатырмын ба, сіз түсінбей жатсыз ба? Мен басты сыйластықты ұмытпайық деп жатырмын. Қазақи құндылығымызды ұмытпайық. Сыйластық, еркекке деген сыйластығымызды ұмытпайық. Болды. Мен сізден көп нәрсе сұрап тұрған жоқпын. Сіз жаңа нені айтып жатсыз ғой, сыйластық қайда қалды сонда деп. Қараңызшы, Зарина ханым, менің ойымша, сыйластық деген сөздің түпкі төркініне үңілетін болса, ол жоғары тұруда емес, ол тең тұруда. Тепе-теңдік ол дұрыс, өйткені тепе-теңдік болады. Ал егер әйелің жалпы өзі ақылды болса, сені бір сатыға өзі ақ алдыға итермелеп жүреді. Мәртебесін өсіріп жүреді ғой, әйелдердің бәрі күйеулерінің мәртебесін өсіріп жүреді. Қандай жағдай? Бірақ та сен егер де оның ойын, оның қалауларын жасап жүрсең, ол сені әрқашан да көтеріп жүреді бір сатыға. Сыйластық ол гармонияда, үндестікте. Ал үндестік дегеніміз не? Ол тепе-теңдік. Зарина ханымға сұрақ қояйын деп едім. Мысалы, ер азамат болса, болды, сыйлай бересіз ба? Сыйлау керек па, болды ма ер азамат? Ер азамат ретінде сыйлаймын. Не болса да. Ал егер де оның іс-әрекеті төмен болатын болса, мен айтамын. Төмен ол қандай? Мысалы, зорлау. Мысалы, ол мен ол кісіні сыйламаймын. Мен айтамын, сіз
Жұрсат жоғар ғой деген ойды болмай қалды. Мен бұл жерде адамгершілікті айтып жатырмын. Ол адами тұрғыда лайықсыз ба? Яғни айтам мен. Сіз еркекке тән қасиет жасамадыңыз. Еркектер ондай жасамайды. Значит, ол кісінің сана-сезімі төмен. Содан кейін бар ол сондай іс-қимылға барып тұр. А егер де нағыз жаңағы ақыл-ойы дұрыс еркек адам қызды сыйлайды. Қызға қыз ретінде қарайды. Ал қызға қыз ретінде қарамаса, қарамаса, яғни оның сана сезімі төмен адам. Бірақ ол зорламайды, ол алғаш емес, бірақ қыздарды сыйламайды да, не істейміз соны? Ол ішпейді, ол шекпейді. Ол сыйламаса, ол тәрбиеге байланысты. Кішкентайынан дұрыс тәрбие алмаған ол адам. Мысалға да дәл солай, сондай жағдай, ол адам өлтірмейді, адам зорламайды, бірақ қыздарды андай мақұл балдарды ақ, қыздарды сыйлайды, бәрін орнына қояды да, бірақ ұл балдарға жестокость көрсететін болса, өзін жігіттікке жатады ғой бұл жерде. Ол нормально. Біз алып кеттік. Мен әйел мен еркектің арасында қарым-қатынасты айттым. Бұл жерде еркекке еркек екен сөйлесу, ол енді жігіттерский разговор ғой айтқанда. Бұл жерде былай ғой, жаңағы көш бастайтын жаңағыдай білек ұстайтында ер азаматты. Әйелдер болды. Сөзді шешетін де барып жаңағыда даналықпен бір ер азаматтардың қолында болды. Мысалға сіз соғыс басталса, соғысып жаңағыдай неде пистолетпен қатты күшіңіз жоқ қой ер азамат. Сол ер азаматтың күшіне лайықтап менің ойымша сол сәл біз жоғары биіктеу қойдық. Енді сол ер азаматқа сай болатын болса сөзі ісі барлығы өзінің орнына келетін сияқты. Ой, пікір болады ғой. Әркім бұл жерде өз ойын ортаға салды деген үміттемін. Бірақ осыны көріп отырған, қазір естіп отырған осы қаншама адам бар. Әркім өзіне керегін алады деген ойдамын да. Супер. Жұлдыз бен Заринаның екеуінің позициясының 50-50%-ына келісе аламын. Кейбір жағдайларда екеуінікі де дұрыс емес болады. Мен нақты Жұлдыздікі дұрыс деп айта алмаймын, нақты Заринаңды да дұрыс деп айта алмаймын. Екеуінде өзіме түртіп алар жерлері бар. Әйелдер айта береді ғой, үйде мысалы үшін апа тұрса да, енді ата тұрса да, батаны кім береді? Әрине еркек адам береді, сол үшін бір саты жоғары тұрады ер адамның. Жоқ, енді сен әйеліңнен енді мына үйге көшейік болды осылай дедің, и мына үйге көшсек қалайсың деп сұрағаннан қай жерде еркек болмай қаласың деген сұрақта. Жоқ, мәке сен түсінбей тұрсың, біз әртүрлі ұғымда айтып тұрмыз. Ондай ұғымда емес, әрине әйелің ақылдасып тұрасың ғой, бірақ ақылдасқан уақытта қалай айтсын болады оны, біріміз неге ойларымыз әртүрлі болып тұр бұл жерде. Яғни менің түсінгенім бойынша еркек бағбан ретінде өзінің гүлін яғни жақсы көріп, қаржы көбейтіп, қалағанын алып беріп, еркелетіп, қыдыртып, қорғап, өзгелерден ренжіткен адамдардан қорғап жүрсе, ол одан бір саты жоғары. Дұрыс па? Сол жоғарылығы ма? Ол да бар. Онымен қоса жаңағы әйел адам жігіт, ер адамның қабырғасын жаратылды. Бәрібір де әйел мен ер адам бірдей болмайды. Әрине бірін сыйлайды, құрметтейді, бірге ақылдасады, бірақ бәрібір де олар бірдей бола алмайды. Ер адамның өзінің образы, өмірлік образы бар, әйел адамның өзі өмірлік образы бар деген секілді ұғымдағы өзім айтып тұрған. Енді былай қарап тұрсаң, енді ол ұғымда не болатын болса, ол қазір мен саған айтайын деп отырмын, бірақ ол бізде де бар да, мен саған айтайын деп отырған зат. Мысалға әйел екеуің, сенің айтуың бойынша әйел деген әйел болып үйде отыру керек, бала шағаны бағып, сен жұмыс жасауың керек сияқты. Мен солай түсініп отырмын бұны қазір. Мен өйтіп айтып тұрған жоқпын. Позиция сенікі осындай болып тұр да. Мен ондай ғылым айтқан жоқпын. Мен әйел ғана уақытта үйде отырсын айттым ба? Жоқ, енді әйел әңгіме шыққан жоқ менде. Үйде отырсын деген кезде енді айтуым бойынша әйел бала шағаңды бағып, бала шағаңа білім беріп үйде отыру керек жалпы да. Балаңа қарап, тамағын жасап, үй жинап дегендей еркек барып, жұмысын жасап, ақшаны тауып кеп бағу керек сол семьяны. Енді сондай ұғым бар да, енді еркек-еркек, әйел-әйел деген. Солай ма сіз? Мен солай түсініп отырмын ба? Біз жоқ, жазерекіміз алып, жұмысымыз бір қосымыз, бірге табамыз, бірге жүреміз секілді ғой, бірақ әйел бәрібір де жұмысын істесе де үйде өзінің үйлік тірлігі қосымша істейді, оны да қосып та. Өйткені еркек жоғары. Иә. Ал сонда сол жерде енді көмектесіп жіберсең, мысалға ол болжып отырса, сен пылесос етсең, бұл жерде не болады? Төмендеп қаласыз ба? Үш теңге болмайды, пылесос ете саласың ба? Төмендемеймін.
төмен деген. Онда бул жерде айелдин төмөндүгү кай жерде мен көрүп турган жоктун экөөң айтууларың боюнча. Мәке сен түшүнбөй турсуң. Эй, ол жакта мен сага мәке айтып турмун го, ол бәрөрде ер адам жогору болот деген айел төмөндөп кетпейт одан. Просто сондай угум бар. Бәрөрде айел как жигиттин ер адамдай курметтөө керек бәрөрде. Мынау жогору болган мен мынау төмөндөп кетпейт. Бәрөрде айел патша болот, патша болмайт. Патша болотун ким ер адам? Сондай угум айтып турмун мен. Негизи патша айелдер де бар го. Клеопатра дегендер. Тамерис, Тумар. Тамерис, я мен казактарда да болган. Ер адам үйдүн отагасы, айел шарт отанасы. Бәрөрде экөө тең болмайт, бирдей болмайт. Сонда положениен айтып отур го. Жок, положениен мен осыны айткым келип тур го, что бар го. Теңге карау керек. Не үчүн? Өткөни бул жерде сен айтып отурсуң. Сен де айелинде бирге жумуш жасап, бирге акча табасыңдар. Үйгө келесиңдер, айелиң мисалга тамак жеп отсаң, пылсыз кеттиң дейкши. Көмөктөштүң. Үйдүң де тиршилигин бирдей иштеп атсыңдар. Менің айтып отканым, мына осының бәрі теңдік деп тұрмын да. Сен жұмысында да бірге істеп жатсыңдар, үйге келдің бірге істедіңдер, әйеліңмен ақылдастың да бәрін. Ал ақылды әйел болса, жалпы енді, дана, парасат болса, ол өзі сені алдыға итереді. Мысалға патшам деп, мәкем деп, ол өзі сені көтеріп тұрады бір сатыға. Енді осы сұрақта біз Мағжан екеуміз тайталасып қалдық, Мағжан екеуміз. Мағжанның өзінің ойын айтады, мен өзімнің ойын айтамын. Негізі түптің ар жағында екеуміздің қорытынды сөзіміз бірдей шығып тұр. Бірақ басталған уақытта екеуміз екі түрлі бастап тұрмыз. Ешқашанда еркек әйелмен бірдей болмасын дейді. Егер де бірдей болса, біз де құрымыз, еркектер де құрайды деген сөз бар. Сондықтан да еркек әрқашанда бір сатыны жоғары тұрады деген сөз бар. Мен айтқанымда, қара енді мен бірдей дедім, бірақ бұл жерде... Ол мен емес, әйелдердің, әйелдер айтқан сөзі. Бұл жерде, бірақ әйел мені бір сатыға өз ақ көтереді ғой. Жоқ, жігіттер, бір түсіндіруге рұқсат етіңіздер. Ешқандай әйел еркектің әйел сияқты болған қаламайды. Әйелдің, еркектің әйелмен бірдей болмасын дегені, еркектің мінезі әйел сияқты болып кетпесін дегені. Өйткені әйел эмоциядан жақсы көретін адам. Сол үшін де бізде еркекке тән адекват бар. Біреу қол, біреу көз деген сияқты. Бірақ бұл жерде горизонталь емес. Жоғары төмен. Бұл жерде вертикаль. Яғни, әркімнің өзінің функциясы бар. Ер адам тектің иесі, әйел оны дүниеге алып келіп өсіруші. Бірі болмаса, екіншісі бұл дүниеге келмейді бала. Ұрпақ дұрыс па? Жақсы. Режиссер мен оператор дейікші мысалы. Режиссер бастық сияқты. Бірақ оператор болмаса, ештеңені сұрамайды. Шыны керек, ешкім жоғары емес, ешкім төмен емес бұл жерде. Бұл жерде бәрі бір-біріне пазл сияқты құрастырылып тұрған нәрселер. Ештеңе сыймай қалып, жоғары болып тұрған жоқ. Жоғары болсын деп өте көп айтылатын әңгіме осы. Жоғары деп, бірақ аргумент келтір дегенде келтірілмейді. Егер еркектің мәртебесі әйелі болмаса өспейді. Мен соны отбасы. Негізі әйелі өсіреді. Әйелі патшам деп көтереді. Анасы ұлым патшам. Жарым мені жарайсың менің от ағасы. Бірақ оттың ағасы, оттың анасы болмаса күні қараң. Шыны керек. Бұл жердегі баланс. Ал еркекті жоғары деп санау, ол біздің менталдық тәрбиеміздегі ұғым. Біз еркекті құрмет тұтамыз. Өйткені ол қауіпсіздігімізге жауап береді. Ол жалпы әйелдердің болмысына тән қасиет. Еркекті жоғарылап отыру. Бірақ ол еркекті жоғарылап отыру әйелдің тарапынан болатын әрекет. Ол жалпы теңдік, демократ, тең қарым қатынастар бірдей. Бірақ мәртебеңді өсіріп қою. Себебі еркекке қажет нәрсе сол. Ал әйелге қажет нәрсе қауіпсіздігі махаббаты. Болды осы. Бұл яғни мынау махаббатмен қауіпсіздігін беріп жатыр, мынау оған абыройын арттырып, мәртебесін өсіріп отыр, көңілін кеңейтіп отыр. Негізі осындай таразы теңесіп тұратын нәрсе. Сондықтан әркім өзінің орнын білгені, және ешкімнің орнының ешкімнен төмен немесе жоғары емес екенін түсінгені жақсы. Мен ойымды өзгертпеймін. Әйел еркек адамнан бір саты төмен тұру керек. Әрі қарай жұптар бір-бірін сөзсіз түсіне ме? Камаз. Шеп. Қоя. Сіз деген көп қимылдайсыз ғой.
күйеуім екеуміз бір бірімізді түсінбейтінімізді сезді. Көпестердің аса аталатын тағамның бағасы қалай болды? Күйеулеріңіз жемейді, мен жем бүгін тамақта тұз көп кетті. Әдейі тұзын көп салдыңдар ма? Міне мынадай болу керек. Шашырап, әдемі болып түсіп көріп. Баланың қойған бағасына қанша дымысын? Бір дымысын, екі дымысын ма? Алан мырзаның бағасын келіспейді. Қыздар қазір ойын ойнаймыз. Біз жігіттеріміз шақырып алайық. Келіңіздер, құрметті ер азаматтар. Ау, бір сәті жоғарылар, келіңіздер. Бір сәті жоғарылар. Ал жапқыштарын шеше қойындыр қыздар. Бір сәті жоғарылар ғой өзі. Қошеметпен қарсы байықшы. Бір сәті жоғарылар. Айналып кетеді ғой сіздерлер. Жақсы, қалжың ғой әрине, әзілдеп жатырмыз. Қыздар, ал жапқыш ешеміз. Бізде қазір ойын болады. Біз бүгін сіздермен бірге кәдімгі жиын тойларда, үйде жиналғанда достармен ойнайтын сүйікті крокодилді ойнаймыз. Қолдырауын дейін ба? Ойынның аты негізі солай. Ым-ишара арқылы түсіндіру. Бір минут уақыт берілет, бір минуттың ішінде алты сөзді түсіндіріп беру қажет. Неғұрлым көп сөз тапсаңыз, соғұрлым ұпайыңыз жоғары болады. 4-3-2-1 ұпай бар. Қыздар көрсет, жігіттер табады. Мағжа мен Жұлдыздан бастайық. Келіңіздер. Несіге көрсетіп тұрам. Егер таппай жатқан болса, кеңесім әрине келесі деп. Алты сөз, иә? Алты сөз. Қанша секундта табуымыз керек? Енді бір минут бөлсеңіз, алты сөзге бір минут беріледі. Дайынбыз ба? Иә. 3-2-1 баста. Онда емес ау бұл? Ол емес ау. Басқасын айта беріңіз. Уақыт кетіп бара жатыр. Екін. Машина. Сөйлеуге болмай ма? Түсіндіріп. Аммен. КамАЗ. Газет. КамАЗшы. Тракторист. Дұрыс табылды. Көрсетуге бола ма? Жоқ. Өзіңіз көрсетесіз. Сәби? Фартук. Жоқ. Стоп. Жұмыртқа. Бірінші шықтықта елдерге қалай ойнау керектігінде көрсеттік. Олар бізге қарап, айтқан кезде опыт жинады. Әнербек, Айгерім, келіңіздер. Бір сөз таптық, ә? Бір сөз тап. Дайынсыздар ма? Дайынсыз. 3-2-1. Анарбек сөйлеп, табу керек. Тыс ба? Шапка? Басқасын айта берсеңіз. Басқасын айта. Тысты көрсете беріңіз. Гамбургер. Өтте әдемі түсінікті көрсетіп жатыршы. Жүгері. Табылды. Стоп. Сонымен неше сөз табылды? Түстәрігерін айтқан ең түсінген? Түстәрігерін түсіну енді өте оңай олы. Неше ойын тап, біреуін ақтап ма? Бір сөз. Ойын баршы өте қатты ұнады. Мүлден мен күйеуім екеуміз бір-бірімізді түсінбейтінімді сезді. Өйткені контакт жоқ екеуміздің арамызда. Мүлден. Сол нәрсе байқалды. Сол нәрсе мен алдағы уақытта жұмыс жасау керек. Жұбайым, маған түсіндір алмадым ба? Әлі мен өзім түсінбедім ба? Ожағын білмедік, бөлеміз түсінбедік. Жақсы, 3-2-1. Бейне жіп, швейный машинка. Жақсы, тігін машинасы. Тігін машинасы. Қазақша түсіндіреміз, я тапты. Сөйлемейміз. Вот. Қазақша айтамыз, қазақша айтамыз. Бұр түсіндіріші. Жақсы. Тамақ, сорпа.
коктейль, балмұздақ, сорпа, жүрек, коробка. Елу бес? Доп. Арбуз? Стоп. Қауын? Глобус. Ойынның барысы өте қызықты болды. Барлығын көрсет. Ожауды көрсеткен. Ожауды бүйтіп-шіпейді ғой деп кеуі маған ұрсып тұр ғой. Бүйтіп алып шеді ғой дейді. Енді мен қызмын ғой, бүйтіп алып шеміз ғой десем дейді. Сен мороженое жеп отырғанда ойладым дейді. Ана кішкентай қасқа тұстау. Айт бар ғой, әкәнтей. Желеткіш тапты. Қазақ шайдамыз. Қоян. Кенгуру. Тауқ. Индюк. Мұғалым. Парта. Тақта. Тақта. Табылды. Есек. Шығармаймыз. Тапты. Есек. Шашлык. Қаза... Полиция. ГАИ. Милиция. Енді жеті. Полковник. Стоп. Күзетші. Күзетші. Күзетші? Я, үшсіз. Жазира қолын бейді, қатты сермеген кезде басқа сөз басталып деген сөз. Қатты түңіліп кеткен кезде, ей, құш деп ше, басқа сөз басталып жатыр. Сіз деген көп қимылдайсыз ғой. Мына жерде жел көтеріліп кетті ғой, үш сөз табылды. Жақсы, рахмет. Енді қалды ғой. Тұрым күшті болды, ертең эфирден көресің. Ойын барысында менде ең басты нәрсе ол төртінші орыннан міндетті түрде жоғарғы орыннан көріну керек. Сондықтан барымды салуға тырыстым. Бұл жерде ұлтырау ойынын мен көптен ұмытып қалғаннан кейін әйелім ханымға бірден айттым. Ол кісі айтты, актер-актриса болғаннан кейін сіздерге тіпті оңай шығар деп ойлады. Бірақ негізі шыңға келгенде, іске келгенде ол нәрсе оңай емес. Ойында Жазираның бұл жақта түсіндіруіне қарай жақсы түсіндірді маған. Ана есекті түсіндіруді айтшы. Не болдыңыз? Есек қой десе. Жақсы, қызық болды. Нонсатты біткенін. Есек қой, есек. Сөпірдей ма? Сағыз біттесі бадан үйе қатыс сұрағы. Есек қой, есек қой, есек қой. Жарайды, жарайды, жақсы достар. Біз дегустацияны бастайық. Бүгін дегустация бірақ рет болады. Оны осы рецепттің авторы Алан өткізеді. Сонымен біз дегустацияны бастаймыз. Ал енді таң қалып тұрсыздар ма? Аланның дегустация жасайтыны кішкене қорқыныштылау, е? Күйеміз таңдайды деп ойладық. Неге таңдайды? Ол бастады ғой үсті. Себебі біз бірге бастадық ғой. Жігіттер бастады, кейін біз аяқтады. Әркім өзінің қалай тұрап кеткен біледі, ол сұраз бұрып қойтын еді. Бұл жерде енді бірақ баға беріледі. Сондықтан көреміз қазір. Ал біз қошеметпен қарсалайық. Шеф аспас Алан. Сөйлеріңіз жемейді, мен жеймін бүгін тамақта. Таппайтын рецептеріңіз жоқ? Негіз бұл менің
Сүйікті тамағым еді? Сүйікті тамағымның бірі өзгертіліп жасалған рецепт. Негізінде бұл орыс халқының ұлттық тағамы деп есептелінеді. Көрпестік деп сол үшін айтылған. Қарақұмық кішкене қуырылу керек. Тұзы орында ол керек. Еті кішкене сезілу керек деген сияқты. Қалай екен? Тұз көп бөт. Әдей тұзын көп салдыңдар ма? Білсін деп. Үйтпеген шығар енді. Екі рет салып болған шығар. Ауысып жүрген кезде. Түрлі түсті өп тұр ғой. Қалай болу керек негізде? Күйіп түсі керек бай? Да, қуырылып. Қарақымы қуырылу керек. Кезіл кетпе керек. Қатты жарылып бай? Сол үшін көрілмен сіздерге лайқа қарақымықты 20 минут пісіреміз. Мен мынандай болу керек. Жақсы пісіріпті ма? Да. Шашырап ба? Шашырап, әдемі болып пісіп керек бай. Өте оңай тағамдарың бірі, бірақ бұның кезінде бай дүкей кісілер жеген негізінде. Өйткені қарақұмық алыстан келетін болған ба? Сосын ба? Сосын. Көпестер ғана жейтін болған, алып келетін болған сосын барып солар. Көпестер алып келгеннен кейін көпестік деп ба? Енді бұны үйдер істейміз ғой. Классикалық тағамдарың бірі өз. Кеттік баға берейік. Қанша дымысын? Бір дымысын, екі дымысын ба? Патша көңіліңіз білсін. Қалай екен? Қайтадан жүріп шықтың ғой бәрін алан? Тұз өте көп. Мына екіншінің ба? Иә, екі. Екіге екі. Үш. Бірге үш. Төрт. Бес. Үшке төрт, төртке бес. Ашамын. Анарбек Айгерім екі алды. Бас-бас-бас болғаннан кейін мен келсем, тұзы көп есе көйіп кеткен шығар. Онымен мен қосқан жоқпын ол жағын. Кенжем қосты. Ол кісі үшін менің нормадағы тұздылығым жоғары болып көрінген шығар. Маған ол әдемі болып көрінді. Нұрсұлтан Жазира үш алды. Алан Мұрзаның үш деген қойған бағасына келіспеймін. Себебі мен дәмін татып көрдім, өз тамағымын қоймайып, бір-екі үш рет татып көрдім, өте дәмді болды. Ал Алан Мұрзаның айту ойынша қарақұмық жармасын көбірек пісіру керек екен. Қыздырып, қуырып деген сияқты. Ал мен қуырылғандарды қатты жақсы көрмеймін. Сондықтан кішкене суға бұқтырылын қылап солай пісірдім. Негізі менікі дәмді еді, бірақ өкінішке орай үш алып қалдық. Бізде төрт болды. Мағжан Жұлдыз. Төртті Мағжан мен Жұлдыз алды. Аланның баға беретінін естіген кезінде шок болдым. Себебі мен ойладым, күйеуім береді екен бағаны деп. Бірақ Алан берем деген кезінде барынша дәмді пісіргеніме сенді болып отырдым. Барынша соған тырыстым. Жалпы енді Аланның қойған бағасына өзіміз разымыз. Әйеліммен төрттің өзі де жоғары баға деп санаймын. Бесті Айдын Зарина. Шек қолымыздан бес алу енді болды. Түктерін кесек қолын екілеп маң саналмайды. Өте ризамын Алан бес қойғанына. Шек қолымыздан бес алып қолын. Түф-түф-түф. Қошемет деп байықшы. Тоз. Жоқты. Мен мен өзімен бірге алып кетем. Уау. Дәрестер, сәттілік. Алдында эфирларда маған жігіттер үш, екі, төрт деген бағалар қойды ғой. Енді шеф-повардан бес ал енді маған. Әжептір немді күтіп тұстады ғой. Жігіттерге сұрап айттым, сендердің бағаларың уже нешті дедім. Санамаймын болды, шеф-повардан бес алғандай болды деп. Прям күшті шықты. Жақсы, қорытынды ұпайларды жариялайық. Сонымен қорытынды ұпайлар ойыннан біз қандай ұпайлар жинадық? Анарбек Айгерім екі ұпай жинады. Мағжан Жұлдызда екі ұпай. Айдын Зарина жұбында үш ұпай. Нұрсұлтан Жазира төрт ұпай жинады. Тағам бойынша естеріңізде болар ұпайларыңыз. Анарбек Айгерімде екі. Нұрсұлтан Жазирада үш. Мағжан Жұлдыз төрт алды. Айдын Зарина бес алды.
Бүгінгі күннің қорытындысында әзірге ең аз ұпай Анарбек Айгерім жұбында сіздерде 4 ұпай. Мағжан Жұлдызда 6 ұпай. Нұрсұлтан Жазирада 7. Айдын Зарина бүгін алғашықты 8 ұпай. Енді 4 күндік қорытындыда теңесіп қалдыңыздар. Ертеңгі күн шешуші болатын сияқты. Себебі 49 ұпай Нұрсұлтан Жазира жұбында. Ертең соңғы шешуші кезең бағдарлама. Күтерім көп. Кейде Алла берем десе, терезеден береді деген сияқты. Үлкен жеңіске сеніп отырмын. Мүмкін жеңетін шығармыз. 50 ұпай Мағжан Жұлдызда. Сайыстың аяқталуына бір ғана күн қалды. Ертең кімнің жеңімпаз екенін анықталады. Қазір біз есеп бойынша үшінші орында тұрмыз. Бірақ сонда да үмітімізді үзбейміз. Әрқашан жеңіске тырысамыз. Айдын Зәринада 51. Осы эфир маған үлкен мотивация берді. Себебі соңғы орыннан өзім күткен жоқпын. Сразу екінші орынға көтерілдік, және бірінші орында келіп жатқан Айгермен қазір бірақ бал жетпей тұр, бірақ бал. Прям сол шешіп тұр да біздің дүниемізді. Енді осы 5-ші эфирде Жамбылдың намысын жерге таптатпай, прям енді жеңіспен, прям мақтанышпен еліме қайтқым келеді. И қайтамын да. Анарбек Айгерімде 52. Қазір балдарымыздың бәрі бірдей болып тұр, почти бірдей болып тұр. Ұтып қалу қаупі де бар, және ұтып кету мүмкіндігі де көбірек. Бірақ ұпайды, бірақ ұпайды. Яғни ертеңгі ұпайларыңыз шешіп жүреді бәрін. Құрметті көрермендер, мен сіздерден кешірім сұраймын, әсіресе маңғыстаулықтардан. Себебі осы 4 күн бойы енді алдыңғы бағдарламаларды айтып жүрмін ғой. Өзімді жеңіс тұрғысынан көремін, алға, алға, алға деп келе жатырмын. Бірақ дегенмен үмітсіз шайтан дейді. Бүгінде енді 4-ші бағдарламаның соңында біз тағы да 4-ші орын алып қалдық. Іште өзіме деген өкпе реніш бәрібір болады, оны мойындаймын. Ішімді тырнап бара жатқан бір нәрселер бар. Көре алмай жатырмын қасымдағы әріптестерімді, қасымдағы жаңағы қатысушыларды, бірақ дегенмен де енді 4-ақ ұпай ғой, 4-ақ ұпай. Мүмкіндік болып жатса, 1-ақ ұпаймен алға шығып кетуіміз әбден мүмкін. Сондықтан күтіңіздер, ертеңгі бағдарламаны мүмкін біз 1-ші орын алып қалатын шығармыз. Нағыз аптаның үздігін, кейде аптаның үздігін анықтау оңай. Екінші күннен бастап көшбасшы болып келе жатады да, позицияны ешкімге бермейді. Мына жерде былай-былай секіріп келе жатыр, беріспей жатыр. Бір күні бір отбасы шықса, екінші күні біреу. Иә, ас әзірлеуден бәсеке өте жақсы болып жатыр. Бір жағынан энергетикалары да өте белсенді жұптар. Сондықтан ертең аптаның үздігін шынайы әділ түрде анықтаймыз деп ойлаймын. Әзірге естеріңізде болсын, тату үйде ғана тағам тәтті болады. Ұлттық арнада қауышқанша. Ертең көретіндеріңіз. Кім қандай тағам әзірлейтінін білу үшін себеттерін ортаға алдырайық, сонымен? Алдырайық. Болды, паста шықпайды енді. Оу, күшті ғой. Сулифа. Мен жеңісім не болды енді сонымен? Ал іске сәт бастай ойыңыздар. Мұскап, әлеқ пені жаңа сілі өтшінің маслан артыла ма? Біз сендерге саңырау құлақ береміз, саңырау құлақ. Бізге саңырау құлақ қажет емес. Мен бермейтін. Мен онлайн да оқыдым, офлайн да оқыдым. Инфо-цыган болу үшін оқыдыңыз ба? Сол сұрақты қою арқылы ой өрісінің таяз екенін көрсетіп қойған секілді. Жоқ шын ғой енді. Елінің ақшасын мама салып қойып жатқан кезде неге қорғамады? Сұрағым түсінген жоқ сіздің. Жоқ, сұрақ, бірақ сұрақ, осыған жауап беріңізші. Анам не оны сабаға батырма бөлетіндей. Мамаға сұраған бере берші, сол кісі жүрек тыныш болса болады. Қалағанды менен алшы деген. Мен сізден сонда жауап күттім. Зариннаның айтқаны бір жағынан дұрыс болды деп есептеймін. Анамның орны бөлек.
әйелдің орны бөлек. Бастырмай қойыңыздар, араға әртүрлі ойлар салып. Сонымен Анарбек пен Айгерімнің анкетасы менің қолымда. Әйеліңіздің сүйікті гүлі. Шынды айтсам, есімде жоқ. Раушан гүлін жақсы көремін деп жазды. Біліп жүріңіз, енді келіншегіңіз туралы. Сондай ма? Әйеліңізді танымайтын сияқты па? Кез келген гүл болса болды. Сыпырғыш бергенде күнім болды. Кафеге кіріп келатқанда ойладым, о, 25 бір, 101 роза шығар деп. Әйелімнің үстінен күлу деп ойлаймын. Үш, екі, бір, баста. Экскаватор сияқты емес. Бля, оз кететін болды. Көп күле бермей. Мәсса. Бізде дегустация. Еті дұрыс таңдалмаған, сарымсыз өте көп. Маған ұнап тұр, еті жақсы түскен. Мен бүгін екі тағамды алып кетемін.